bu. Bence bu. Bir gaydar ata. Özü sizde, özü ata deyip oturum koyu. Ata deyip ayta bergenim dursu ba? Elde bir ustaz degen ıngaylıma sizge? Elde bir gaydar imam deyip aytamız ba? Kalay ıngaylı sizge? Kalay dur sözü, adep kanday? Jaratuş jalgız egemiz adamdık sifat berip, dünyaga adam kılıp keltirip, balaşaga bak dolet bergen, san sanaksız naz nimet bergen, бирок сонун ичиндеги эң улуу иман ислам байлыгын жаратуучу экенибизге шексиз мактаулар болсун. Пайгамбарлык өмүрүндө бир карын тоюп тамак ичбеген экен. Түн уйкусун толук уктамаган. Бүкүл адамзаттын эки дүйнөлүк бактын ойлоп, умматым, умматым деп, Алладан келген улуу аманат исламды кейинге умматына жеткизип, көрсөтүп, үйрөтүп кеткен пайгамбарыбыз Мухаммедге салават сөйлөмдөр болсун. Әрине кейбір адамдар ата дегеннен шошып кеттім деп қартайғысы келмейтін, мәңгі бір жас болып, көңіл қартаймайды ғой. Сондай кісілер болады. Бірақ біз ата дегенге ертеден үйренген адамбыз. Құдай аталыққа жеткізе берсін, аталық жасқа жеттік. Сондықтан да ата деген құлаққа да деместіледі, жүрекке де жағымды. Ата деп айта бергеніңізге қарсы емеспін. Болды ата. Толық қолдаймын. Тамаша, келісіп алдық, жақсы болды ата. Ата, онда осы бір осы сұхбатқа дайындалу барысында бір интернеттен дейміз бе екен, әр жерлерден бір түртінек деп сіз жайлы ақпараттар қарадым ғой енді. Сол жерде бір мынандай бір детальға кезігіп қалдым да, сіз жайлы ақпараттардың ішінде бір марқұм Әбдіғаппар Сыман көкеміз сізді бір жалпы сіздің әулетті мақтаған бір бейнесі, видеосы бар екен. Осы шынында да сондай бір текті адамсыз ба? Сондай бір текті әулетсіздер ме? Не айтқан болар едіңіз? Адам өзін өзі баға беруі бұл адасу қалып барады нәрсе. Егер нәпсі тарасына қойсаңыз, сіз өзіңізді текті деп, әзіз деп, жақсы деп нәпсі тарасы солай көрсете береді. Сондықтан да біздер шариғат тарасына, иман ислам тарасына қойсаң, сенің жақсы жаманыңды, арам адалыңды, сауап күнәңді ажыратып береді. Тектісін ба, тексісін ба, бұны көрсететін шариғат тарасы әсілде. Мен енді атаным туралы айтылған жағдай бар. Менің әкем 1913 жылы толған 10-ші. Медресе көрген адам, анам да медресе көрген аздап. Өмірінде намаздары, оразасы, қаза болмаған адамдар. Әкем дәретсіз жүрмеген десе де болады. Түнгі тахаджуд намаздарын қалдырмаған, дембедім хатын шығарып, Құранды бастан аяқ оқып отыратын адам болған. Сондықтан да біздің үйімізге емес, біздің қорамызға арақ ішкіліктер кірмеген. Бір сондай жағдай болған, ағам Әлейдар үйленген уақытында, құдалар жағында, қоржының ішінде салып келеді екен. Сол күннің ішіне бір коньяк, бір арақты салып келген. Оны анам былай ашып отқанда, ана нәрсені көріп қалып, жүрегі ұшып, жаңындегі екі бутылканы әкеліп, жаңындегі бір жаман шелекті әкеп, бір таяқпен түртіп, ана екі бутылканы жаман шелекке салып, ана үйдің арт жағында бір қоқысқа апарып тастағаны, мысалы, бір арақтың кіріп кеткен жағдайы осы. Ол ашылған жоқ, басқарған жоқ. Былайша біздер сол кішкентайымыздан ата-анамыз Алланы танытып өсірді. Енді адам өз туралы мәліметтен бұрын ата-ана туралы мәлімет беру, ол кісілердің жолы үлкен. Өйткені алмағаштан алыс құламайды дейді. Менің әкем өте тақуа болған дейді адамдардың айтуы, бірге жұмыс істеген адамдардың айтуы. Ол кісі комбайн айдаған. 4-5 мәрте брон беріп деді соғысқа жіберместен. Орыс бастықтардың бәрі орыс болған. Жұмысына өте мұқият, өте адал, өте берілген адам болған. Сол енді Әбдіғаппардың айтып отқаны ақиқаттан да сол соғыс кезі ме, ауыр кезеңдерде ол кезде мына комбайндарды трактор сүйрейді. Самоход комбайн жоқ ол кезде. Тракторшы болады, оның көмекшісі болады. Комбайнер болады, оның көмекшісі болады. Комбайнда бір комбайнның өзінде 4-5 адам болады. Артындағы сабанын репті тұрады, мынаяғына қарап тұратын. Намаздың уақыты келгенде ол кісі комбайнды тоқтатып, намазды оқиды.
Сондай кездерде бір бастықтардың келіп қалуы, жергілікті бастықтардың қатты жаңындағы енді жағдайымыз не болады? Мынандай уақытта комбайн тоқтап тұр дегенде, анау бастық келіп, "А, бұл Құдайға сеніп отыр, сондықтан да бұның комбайны сынбай" деген ғой деп күліп, сонда қалған бастықтарды жадырап, "Я" деп қолдау білдіріп, сондай жағдайлар болған. Енді екінші әкемнің бір қасиеті, әйел баласына бітіп басын көтеріп қарамайтын кісі. Қазір бар Тілеумұрат деген көкеміз айтады, ағамыз. Менің әкем Сәкен сіздің әкеңізді мақтай береді. Ой, әулие кісі ғой, әулие кісі, бір әйелге басын көтеріп қарамайды деп. Сон бірде тоғайда жүгер суарып жүрсем, сіздің әкеңіз ешекпен кетіп бара жатыр екен. Құдайдың құдіреті. Қарама қарсы бір әйел шықты дейді бір келіншек. Жүгердің ішінде тығылып қарап отырмын. Кәнеке, менің әкем мақтап жүрген Төлжан не қылар екен осында деп. Ақиқаттан да деді, анау әйел жақындап көрінгеннен ешектің үстінде тұрып басын төмен салып алды да. Сол әйел амандасып еді, төмен қарап басын изеп сәлемін беріп, әйел өтіп кеткесін барып басын көтерді дейді да. Айдалада, тоғайда жан адам жоқ дейді да. Мен сол жерде көзім жетті, сіздің әкеңізден сонда разы болдым, әкемнің сөзі сол жерде расталды деп маған айтып берген жағдайы бар. Әкеміз діндер адам болған, Құдайды таныған. Даладағы құмырсқалардың ұясына да жәндегі дән сеуіп, Алладан сұраңдар, біз үшін дұға қылыңдар деп жәндегі перзент сұрап, енді ол кісілер 13 перзент көріп, соның 10-ы дүниеден өткен ғой. 3-4 жас, 2-3 жастарға келгенде, және 5-6 жасқа келгенде дүниеден өте берген. Анамның сабырлы тектілігі бірде дейді, бір балам ауырып, ауыр қал үстінде, ол кезде мерім бар, көрші ақсақал аталар үйге келіп отырған бәрі. Ол кезде қазақ үй. Сонда қолымда ұстап отырған бала үзілді, дүниеден өтті дейді. Ана қариялар бәрі жай намаздарын жайып намазға тұрып атқан сәт болады. Енді намаздың көңілдері бөлінбей толық оқып алсын деместен баланы дәріп жатқыздым да, бетіп бетін тасылап, қазанда ет қайнап отырған ет, дәріп қамырды жайып, қариялар намаз оқып болды, алдына тамақты бердім, ет жеп болғаннан кейін "Балаң қалай?" деп сұрады дейді. "Ә, бала бағана дүниеден өтіп кетті" деп айттым дейді. Сонда ата-анамыз көп қиыншылық көрген адамдар. Сонда қариялар жылап батасын берді дейді. Сонда кісілер болған еді ата-анам. Ата, осы жаңа мақтаудан, Әбдіғаппар ағамыздан шығып атыр ғой. Жалпы басқа да әулеттер сондай бір мақтауға лайық болу үшін, жалпы осы Қазақстандағы дейміз бе екен, осы қазіргі күні бір сондай деңгейге жету үшін өзі не істеу керек өзі? Өзі ондай дәреже бір Құдайдан берілетін сый ма, әлде бір тірнектеп өзің жинайтын абырой ма, не нәрсе бұл? Бұның екеуі де бар. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллямнан бір хадис келеді. Пайғамбарымызды зиярат етіп, басқа қабиладан адамдар келеді. Сонда басқалар түйеде түсе салып, үсті басының шаңы мен қолдарын жумастан жүгіріп пайғамбарымызға келген уақытында бір адам түйесін байлап барып үсті басын шаңын қағып қол басын жуып сөйтіп келіп пайғамбарымызға сәлем берген уақытында жалпы сол сахаба туралы кейін айтады, "Сенде Алла жақсы көретін екі қасиет бар" дейді. Біреуі сабырлылық менен, екіншісі жұмсақтық дейді. Алланың елшісі, мен бұл қасиеттерді өзім жасап алдым ба, жоқ маған әлде бұны Құдай берді ма дегенде, саған бұны Алла берген дейді.
Сондықтан да өзі адамның да өзі қасиет обыста адамда болады. Жақсы қасиетте, жаман қасиетте, бірақ адам өмір бабайында оны жаңдегі жақсылық қасиеттерін өсіріп, тәрбиеге байланысты жаман қасиеттерді өшіретіндер болады. Керісінше, отбасында тәрбие болмаса, жаман қасиеттерін өсіріп, жақсылықтарын өшіріп алатын жағдайлар болады. Сондықтан да бұл негізгі көбісі тәрбиеге байланысты ғой. Ата-ананың тәрбиесіне байланысты. Солар жастайынан қадағалап отса, жақсы сөз айтып отса, өздері соған үлгі бола білсе, далада біреу айқайлап сұрап келсе, мені жоқ деп айта сал десе, баланы өтірікшілікке тәрбиелейді. Біреу бірінің сұрап келгенде үйінде бар болып тұрып берместен, өзімізде жоқ еді десе, оны бала естіп көріп отыр. Сондықтан да баланы өтірікші қою, басқа да жаман қасиеттерге барып қоюға да ата-ананың үлесі болады. Екіншіден қоғамның, жора жолдастың бәрінің де әсері болады ғой. Ата, осы жаңағы Әбдіғаппар аға дегеннен есіме түсіп отыр. Ол кісі былтыр өмірден өтті. Болмаса жаңағы бір қырғыздың Әбдіғаппары Шұбақ қажы көкеміз өмірден өтіп жатыр. Осы күні кеше ғана бір Амангелді Сейітхан деген бір спорт комментаторы көкеміз бар еді. Ол кісі өмірден өтіп жатыр. Өзі бір жеке өзімнің әсерім ғой. Осы бір кейінгі жылдары бір алғы бір жақсы адамдар бір өмірден өтіп жатқан сияқты бір әсер бар секілді. Сұрайын дегенім, осыны өз қалай түсінеміз? Бұл өзі бір ненің белгісі? Бір басымыздан бір бақ кетіп жатқандай бір әсер болмай ма сізде? Осыны қалай түсіндірер едіңіз? Әрине жақсылардан айырылу өте өкінішті, қайғылы. Бұл өзі бала ананың қарында жатқан уақытында оның тағдыры жазылады деді ғой. Бақытты яки бақытсыз болуы, қанша өмір сүруі, және қай жерде дүниеден өтуі. Сол ананың қарында жазылып қойған уақыт келген уақытында адам дүниеден өтеді ғой. Енді бәрімізге де ол нәрсе ауыр тиді. Бірақ мұсылман адамда пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам таңғаларлық деді ғой. Мұсылманның басына бір жақсылық бақыт келсе, оған шүкіршілік қылады. Басына ауыр мұсибат қайғы келсе, ол оған сабыр қылады. Бұның екеуі де оны жәннатқа жетелейді дейді. Сондықтан да мұсылмандар сабыр қылады, жүректер жылайды, көңілдер өкінеді. Бірақ енді халықтың басынан бақ тайып жатыр деген сөзді айтқым келмейді. Аллаға шүкір, мысалы сол әулеттің өзінің де ұрпағынан оқыған жігіттер өсіп келе жатыр. Не деді? Ат тұяғым тайбасар дейді. Ол әулетте де оқыған барлығы дін оқыған жігіттер көп. Басымыздан бақ тайып жатыр деуге болмайды, өйткені Алланың ісі. Ата, осы бір насихаттарыңызды, уағыздарыңызды қарасам, бір әзілге бұрынқырап сөйлейтін бір әңгімелеріңіз бар екен. Осы ақсақал адамға қаншалықты жарасым? Әлде бұл да бір дінде бар нәрсе ма? Мен кейде әзілдеп қойып, кешке келгенде өзіме өзім есеп беріп, кейде өзіме ұрсам. Енді жас келген уақытында әзілді қою керек, байсалдылыққа бет бұру керек деген сияқты. Бірде кітапты ашып оқып отырсам, Әбу Хурайра разияллаху анхудың өмірі туралы оқып отырсам, бидай оңды, күрек түстерінің арасы ашық болған, сыртта жүргенде адамдарды сондай бір күлдіріп, көңілдендіріп жүретін, бірақ кешке қарап, және оңаша қалғанда ақыретін ойлап көп жылайтын сондай адам еді деп кепті да. Әбу Хурайра разияллаху анху да әзіл деген екен ғой деп және өзімізге сәл жол тауып алдық та біріншіде. Екінші, пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам да әзіл деген екен. Бірақ адам жанын қуантатын, адамға ауыртпашылық бермейтін, тек әзілді шындық болатын дейді да. Сондықтан да я кейде адамның ол бір қанында болатын нәрсе екен. Жақсы, ата. Ата, осы қазақ бір ақылы пісті деп бір қолданады ғой кейде бір сөздерді. Бір адамның ақылы пісетін уақыттары болады деп қояды. Сіздіңше ол бір қай жас өзі адамның ақылы пісетін жас? Сіздің ақылыңыз пісті ма? Немесе қай уақытта байқадыңыз бір ақылыңыз піскенін? Қанша жасыңызда? Өзі
bu bir ulu hikmet var. Peygamber misal olsunluğu da 30 yaşında peygamberlik birisi bulur. Bir 40 yaşında birisi. Soğan karab tokşulayımızda adamın jalpı özü 40 yaşında kemildenetin, akılının tolatın, bükül janındegi denesindegi de ösü prosesterinde bir jetiletin, sonda bir kemil jas koy, 40 jas dep. Sonuqtan da men oylaym endi 30-nda orda buzbasa 40-nda qıra salmaydı dep jatat qazaqta. Bu da tegin söz emes. Sonuqtan da er adamın toliq kemildenetin uaqtı 40 jas koy dep oylaym. Bırak endi bul jerde tağı özü əsilinde adamın negizinde boladın da kasetler boladı. 25 yaşında, 30 yaşında da dega. Sonda akıllı kemildenген jigittер болуп жатады. Сондықтан да тек бір 40 жасқа байлап қоюға болмайды. 40-қа дейін ақылым толғанша осылай жүремін деп. Сондықтан да бұл Алла әркімді әртүрлі жетілдіреді ғой. Ата осы қателеспесем сіздің руыңыз төре болса керек. Өзі бір төре десе бір тарихтан бір билікте болған, солай бір басқарушы қызметтерде болған білеміз төрелердің. Өзі бір қазіргі билік туралы не айтар едіңіз өзі сіздің ойыңыз? Бұл сұраққа не деп жауап берсе болады. Енді руымыздың төре екені рас. Иә. Біз мен өз басым Әз-Төкенің 8-ші ұрпағымын Әз-Төке ханның. Жалпы қайқаннан қалғаны белгісіз. Тудың басы біздің отбасымызда қалған. Тудың басы. Басы. Иә, иә. Сол жаңа жорық қалып шыққан, соғыс қалып шыққан, тудың ағашқа кегізетін тудың басы. Енді Совет үкіметінің уақытында оның таяғы мен жалауларын тығып, негізгісі тудың басын тығып ұстап қалған ғой. Сол соңғы қандық осы бізде біздің атамызда болғандықтан да бізді хан әулеті деп айтады. Төренің ішінде біз бір ауылда Қарабасқанның 6 баласы бар. 6 баласының ішінде сол бір баласы біздерді хан әулеті деп атайды. Ал енді қазіргі билік туралы оны баға беретіндей оның арасында жүрмегеннен кейін енді бір жерден саясатқа кірмей-ақ қояйық енді. Түсінікті. Ата осы жаңағы ескі заманнан келген шығып отыр ғой төре дегеннен, тарих дегеннен. Бір ескі заманның ақсақалдарында көрген адамсыз ғой. Ескі заманның қарияларын дейміз бе екен. Олардың қазіргі ақсақалдардан бір айырмашылығы не дейді өзі? Айырмашылық бар ма еді өзі? Айырмашылықтың болуы өзі қазақ халқына бір жақсы қасиет келсе, оны ол жерден қазып аспаннан алған жоқ. Ол қасиеттің бәрі осы дин ислам салт-дәстүр ғұрып ата жолы менен кішкентайынан бойларына сіңіп келді да. Олар кешегі аталарды көрген аталар еді. Өткен олардағы қасиет сөзге тұру деген. Сөзге тұру деген. Екінші өте жаңдегі сенімділік. Бір бала бір ауылға келіп сізге мені пәленше деген кісі жіберді. Сіз атыңызды беріп тұрады екенсіз, атыңызды сұратты десе, ол сол балаға атты мінгізіп жіберген да. Жүйрік атын, ең мықты атын, ол жәнде нотариальный конторада жәндегі қаны құжатын қаны, басқан қаны деместен адамдарда бір-біріне сену болған, сөзге тұру қасиеті болған. Бір ауылда бір ақсақал ел басқарған. Бір сөзді айтса, бүкіл ауыл оған қарсы дау айтпастан, сол қарияның сөзіне бағына білген. Сондықтан да ол кездегі асыл қасиеттер осы дінмен келгендіктен де бүкіл адалдықтар бойынан табылған. Енді кемшіліксіз адам болмайды ғой, кезінде де болған шығар. Жалпылама қоғамды алатын болса, адамдар сондай ақ жүрек, сенгіш, жақсы қасиеттер бойында болған ғой.
Енді ата сіз бір термелеп отырған қасиеттер қазір бір бойымызда бір кемшін сияқты ғой енді қазіргі заманға көшірсеңіз. Неге олай болды? Неге бір ұрпақтар сабақтастығы үзілді ма? Бұны қалай түсіндіреміз? Үзілгенде де қатты үзілді ғой. Негізгі бір себептері неде бұның? Со мен әкем айтып отырады. Со елдерге орыстар шошқа алып келді дейді. Сонда оны босатып жіберет көшеде және басқа агороттарға кіріп кеткен уақытында аталар көздерінің нұрын алады. Қарамастан қолымызды таяқ алып, көзімізді тасылап төмен қарап жаңындегі доңызды шошқаны қуады нек дейді. Соған қарамайды нек дейді. Көзіңнің нұрын алып қояды, харам нәрсе ол деп. Оны жеу былай тұрсын, соған қарауға тыйым салған дейді да. Сонда соған бағынып қарамастан біз соны солай таяқпен ұрып және қуадым біздің дейді да. Сондықтан да мына арақ ішуі, арақ бүкіл Пайғамбар сам әл-хамру мифтахул күлі шәрін. Хамр бұл арақ бүкіл бақытсыздық пен жамандықтың кілті дейді да. Сол кілтті әкелді, бүкіл жамандықтан ашылды. Арақ ішкеннен кейін адам ақылынан азады. Пайғамбар сам әл-хаяу мінәл иман дейді. Ұят бұл иманнан дейді. Арақ ішкен адамда ұят кетеді. Сондықтан да бүкіл халықтың асыл қасиеттерінен айыру үшін осы арақтың өзі де жеткілікті болды да. Сол біздің бала кезімізде адамдардың арақ ішуінің өзі бір мәртебе саналған уақыттар болды. Көшеде ішіп, қисалаңдап келе жатса, ол бір мәртебе, ол бір жігіттік сияқты сондай кезеңдер де болды. Адамдардың асыл қасиетінің айырылуына осы арақтың кесепаты. Жалпы содан кейін жәндегі қоғамдағы құдайсыздық. Өзі бар нәрсенің кілті осы жаратушыны тану да ғой. Жаратушыны тану, оның пайғамбарын тану. Бұл нәрсе болмаса адам жүз адамда жүз түрлі ой пікір болады. Әрқайсының дәрежесі әр бөлек. Сондықтан да пайғамбардың соңынан еріп, Алла мені не үшін жаратты, Алла мені не талап қылады деген сұрақтарға жауап іздемесе, бір ғалым айтқан, осы 5-6 сұраққа жауап тапсаң, 2 күннен сұрағына жауап табасың. Бұл дүниеге мен қайдан келдім, не үшін келдім, ертең қайда барам, бұл өмірден кейін өмір бар ма, мен өз күшілігіммен бұл дүниеге келіп, енді өз күшілігіммен сол бұл дүниеде қалып кете алам ба деген сұрақтарға жауап іздесең. Әлем деген үлкен кітап. Осы әлем кітабын кішкентай оқуға, осыны түсінуге, қазақта пікір оянса ақыл тіріледі дейді. Сондықтан да кішкентай пікірлеу, ойлау, Құранда аятта келеді ғой. Әрбір аяттың соңында олар ойламай ма, олар пікірлемей ме, олар ақылға салмайды ма деп аятта. Пайғамбар сол да пайғамбарлық келердің алдында тахан нұш дейді. Нұр тауындағы, таудың басындағы үңгірге кіріп отырып, бірінші пікірін оятты пайғамбарымыз. Бұл адамзат не? Не үшін бір-біріне жауыздық қылады? Не үшін бір-бірін алдайды? Не үшін бір-біріне бұлар қиянат қылады? Деген сияқты. Алла тағала оны жеке осылай тәрбиеледі. Қазіргі біздің пікір ойларымыз азаннан тұрғаннан қайдан дүние табамын, қанша дүние табамын. Жатарда да сол пікір, тұрсада да сол пікір. Пікірдің өзін жақсы нәрсеге, тәрбиелі нәрсеге бұрса, табиғаттың сырын ұғыну өзі Пайғамбар салам ақыр заман жақындағанда адамдар жаратылысты жақсы көріп, жаратушыны ұмытады дейді. Адамдар ала сиырым бар, бір соғанда 15 литр сүт береді деп сиырын мақтап жатады да. Бірақ сол сиыр жеген шөпті, сиыр ішкен суды қандай аппаратқа салсаңыз да сүт шықпайды. Бірақ сол сиырдан сүт шығарып қойған, ол сүттің бойында қаншама адамға пайдалы қасиеттерді беріп қойған, Аллаға шүкір, Аллаға рахмет. Мінекей бандаларға осындай жағдай жасап,
Сиырдан сүт чыгарып койган, жылқыдан жаңы кымыз чыгарып койган, бир даракка, агашка карап туруп, гүлгө карап туруп, булар бир топуракта өсүп тур. Бир суу менен сууарылып атыр. Бир күннүн нурунан нурланып тур. Бирок бирөө кызыл, бирөө көк, бирөө ашчы, бирөө татты. Булар бояуды кайдан алды? Булар иисти кайдан алып тур, аромат иистерди? Bunun tümüne atır sepken yok edip. Bu tatlılıkta kaydan yaptır, bunun tümüne biz asil kum şeker kuygan yok edip. No, toprakta bu tatlılık yok. Dip, jegen jemisine de adam karap durup, jaratu şekesin tabuğa, tanuğa Allah'ın kuşluk berip koyganda neyiz. Sonduktan da siyerden altına bir bau şöpsek koysan, ol onu pikirlemeydi, jey beredi. Biz adam bolgandıktan da dastarkanga oturganda ne üçün? Zikir, pikir, şükür deydi dastarkanga oturganda. Zikir degen bismillah deyip Allah'ın atımen başta. Ekinci pikir degen nerse nu jeb otkan jemisterine karap, jeb otkan tağamdarına karap pikirlew, oylanu. Allah'ın osınday nerseler jaratıp bergenine. Sosun üçüncü şükür deydi. Elhamdülillah deyip jeb boğasın, ışıp boğasın Allah'a şükür kılın. Adamlar dan osu pikir oyansa akıl tirilet dedi. Ata osu jaŋa kenges zamanının bir awır zardaptar turalı aytıp otursuz goy. Endi sizde bir sol katelesmesem 58-nji jıldıñ bir tölüsüz. Sol zamanında bir yer jettiñiz. Siz bir bolmışıñızdı qalay saqtap qala aldıñız? Bir qalay aman qaldıñız qazaqça aytqanda? Sol ata-ananın tärbiyesi. Endi bunu aytu kerek pe keremes pe sol 3-nji klass 4-nji klass şamasy bärimiz bir köşenin baldary o kezde qorşalmagan özi agaynymyz bir agorod ekken qawun sol qawundan baldar urladı bärimiz sütip bir qawundan urlap men üyge keldim qolunda qawun anam qaydan aldın bunu dedi sütip janındagi şıbık men meni artına sabab oturup, sol üyge kavunda aparıp, bergizip, keşirim suratıp, yani kelip. No, bu sünnesinin eseri de. Sonunki, yani de, közümüzün aşkından atanamızın namazı okup atkanını gördük biz. Yani işkilik, işken atananı görmedik. Sonuktan da onun jaman ekenin daimi kulağımızı kuyup oturdu. Мынау адам, мынау арам, мынау жақсы, мынау жаман, уят болады, жаман болады деген нәрсе менде. Кішкентайымыздан әріп танытты, Құранның әріпін танытып, әкеміз тапсырма беретін, анамыз жаңындағы қойдан сұрап, жылап жүріп сұрап болса да, тәрбие жөнінде осалдық жасамады. Ата, bir mınaday sorak. Özü әлгі қазақта bir söz var ғой, bir әкеден өте туыпты, әкеден bir кейін кете туыпты дегендей. Қазақ осылай айтып жатады ғой. Сіздің ұлыңыз ерсін қари имам. Осы ұлыңыз ерсін қари сізден озды ма, қалай ойлайсыз? Қазақтың сөзі ғой енді. Аллаға шүкіршілік қыламыз. Бір қари айтып еді. Балаң жақсы болса, витамин де, глюкоза да, система да бәрі соның ішінде екен деп та. Сол сияқтыңда балаңның адал жерде, адал жолда жүріп, таза жолда жүріп, елге жандағы тәрбие беріп, ұстаздық қылып, жүруі жүрекке үлкен нәр беретін, жүректі қуанышқа толтыратын сондай нәрсе ғой енді. Бұл біреу айтып еді, балың жаман болса, у да, захар да бәрі соның ішінде деп. Сол сияқты Аллаға шүкіршілік қыламыз енді. Білім жөнінен енді көп жоғары ғой енді, білім жөнінен де. Білім дегеннің ішіне ақыл да, тәжірибе де бәрі білімнің ішінде ғой енді. Жақсы ата. Жалпы қанша бала шағаңыз бар ата? Бір барлық балаңыз үмітіңізді ақтады ма? Мен Аллаға көп шүкіршілік етемін.
Üç balam üçөө де намазган. Үчөө де кадимге ораздасын тутуп, энди эки балам кари. Жана Абдулазиз деген балам бар, о да кари. Эки балам кари. Үч балам да намазган. Ораза намаздары түгөл. Эшикме бат. Кыйнатмы жаксы өмүр сүрүп аткан соган шүкүрчүлүк кылам. Үч кызым Енді үш келінім де орамалда, үш келінім де намазхан, үш қызым тұрмысқа бердім. Олардың бәрі орамалда, Аллаға шүкір. Үш күйеу балам да намаз оқиды басымен. Сондықтан да үш бала, үш қыз көбінесе ұмытып кетем, жақында нәрестелі болдым. Төрт қыз екен айтпақшы. Төрт қыз Салиха деген қызды неге келді, қазір 9 айлық болып қалды. Бауы берік болсын. Рахмет. О да жақсы қыз болады, Құда қаласы. Бәрекелді. Ата, осы балаға дін үйрету өзі неден басталады? Мен Бұхара қаласында Мир араб медресесінде оқуға бардым. Ағам оқыды, Бұхараны бітірді, одан кейін Ташкенттегі жоғарғы оқу орнын бітірді. Ол кезде Союздың уақытында медресе, Союз күнші, бірақ медресе. Сол Бұхарадағы Мир араб медресесі. Бізде ол жерде бір 22 ұлттың өкілі оқыды. Союз күнші. Қазақ, өзбек, тәжік, шешен, абазин, тағы бірінің, тағы бірінің, енді көп. Сол ағам оқу бітіріп, кейіннен әндегі дін қызметіне кеткеннен кейін мен де дін оқығым келді. Ата-анам да арман сол. Ол кезде мен бала шағалы болғам, үш балам бар. Екі бала, бір қызым бар тұғын. Әйелім марқұм айтты, сабырлы, кішіпейіл, көп сөйлемейтін, содан кейін өте бір зиқыны да өткір. Және балдардың қары болуына да оның да әсері бар деп ойлаймын. Өткені маған көп нәрсе есіме салып отырады. Сіздің пәленше туысқаныңыздың бүгін туған күні, сіз пәленде жиынға бүгін уәде бергенсіз деген сияқты нәрселерді ұмытпай дайым есіме салып отыратын. Бір марта әйелім болып атымды атамай өтіп кетті. Сіздің мынауыңыз дұрыс емес деген қарсы пікір айтпастан. Енді Алла рахметін алып, ақыры жәннаттан болсын, бұл балдардың анасы сондай бір әзиза әулие әйел еді. Ата, негізі бір келесі сұрағым да сол туралы еді. Сол апамыз өмірден өтіп кетті деп айтып отырсыз ғой. Осы бір қаншалықты сізге бір ауыр соққы болды? Өзі бір қазақ айтады ғой, бір орта жолда жаңағы атың сүрінбесін, орта жолда қатының өлмесін деп қазақ айтып жатады ғой. Сізге қаншалықты қиын болды осы? Енді Пайғамбар саллаллаһу қадиша анамыздан айырылды. Одан кейін атасы Абдумүтәліптен айырылды. Тура сол сияқты менің жанымдағы ағам Али Айдар, жалғыз ағам. Өте көркем мінез, өте жомарт, жақсылық қасиеттер бойында толы адам еді, бүкіл ел куә болған. Сол кісі дүниеден өтті. Соның артынша көп ұзамай әйелім де аз уақыт ауырды да дүниеден өтіп кетті. Енді мен үшін қаралы жыл болды, ол жылдар ауыр жыл болды. Уақыт емші екен ғой, ойлаған мен енді күлмейтін шығармын, әзілдемейтін шығармын деп жәндегі. Сөйтсем, күле декесін де уақыт өткесін, әзілде декесін, тамақташы декесін. Ауыр тиді, бірақ мұсылманның ісі сабыр қылу. Сабыр қылдық, Алланың көрсеткеніне шүкіршілік қылдық. Балдар сол анадан туылған. Пайғамбарымыз жұбатушы пайғамбар деді ғой. Пайғамбар жетім болсаң пайғамбарды ойла. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам жетім қалды деді. Ашығып тарықсаң пайғамбарды ойла. Қой бақсаң пайғамбарды ойла. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам қой бақты. Әйелің дүниеден өтсе пайғамбарды ойла. Пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам Құдай бетін дүниеден балдарың, нәрестелерің дүниеден өтіп жатса, пайғамбарды ойла, пайғамбар саллаллаһу алейхи уассалам перзенттері дүниеден өтті, Фатима анамыздан басқа барлығын өз қолымен жерледі.
Күйеу болсаң пайғамбарды ойла деді. Устаз болсаң пайғамбарды ойла, басшы болсаң пайғамбарды ойла. Бәріне Алла Тағала. Осы мен намазханмын, неге аурамын деп ойламас үшін пайғамбар сұлсалам да дүниеден өтерде сондай ауырып, мысалы, есінен танып қалды. Сөйтіп ақыретке сапар шекті. Сондықтан да адамзатқа келетін барлық нәрсені пайғамбар сұлсалам бізге жұбатушы пайғамбар, жол көрсетуші пайғамбар. Сондықтан да Алланың ең сүйікті досы, ең адамзаттың құрметісі пайғамбардың басына келген нәрселер. Сондықтан да соның бәрі бізге үлкен сабырға шақырады, күш қуат береді. Жаңа балаға дін үйрету деп қалдық қой ата, жаңағы ұлдарым қари деп отырсыз, жаңа ерсін ағамызды айтып отырмыз. Сол қарилыққа тәрбиелеу үшін өзі не істеу керек? Болмаса бір жақсы мұсылман болып өсіп шығу үшін не істеу керек? Жалпы жаңа ерсін көкеміздің бір балалық шағы қалай болды өзі? Мен енді айтып отқан медресеге барып оқып жүргенімде Рамазан айы болып қалды да, тарайып өтуге бір қари келді. Бір қариді жігітті алып келді. Ол қариді қарасақ, екі көзі соқыр, анадан соқыр болып болған екен. Қожыраға, яғни медресенің бөлмесіне кіріп отырғаннан кейін, бүкіл студенттер кіріп, жәндегі. Қари жігіттің қолын алып, ассаламу алейкум қареке, мен Қазақстаннан Бегайдармын деп әркім өзін осылай таныстырып, және қари баланы алдынан сөйтіп шықтық. 3-4 күннен кейін қайтадан ассаламу алейкум деп көрсем, а Бегайдар аға келіңіз дейді да. Әй, бұл көз көрмейтін еді ғой. Десем, бұл көз көрмейтін адам өте зиқыны өткір болады екен ғой. Дүниеде еш нәрсе көрмеген екен. Бұл кісі қалай қари болды десек, әкесі дін адамы болған екен. Отырып, өзі оқып, балаға қайта-қайта оқып, жаттатып, ол бала соны қайталап, енді балам анадан соқыр болып туды, білімсіз қалмасын деп әкесі әрбір аятты, әрбір сүрені бірнеше қайталап, жаттатып, жәндегі анадан соқыр болып туған баланың қари болып шығады. Бұл адамдар соқыр болып туған баланы қари қылып отыр. Біздерде екі көз ашық баланы неге қари қылмасқа деп сол жерде қатты бір ниеттеніп Құдайдан сұрағанбыз. Алла сол тілегімізді қабыл етіп, енді ерсінде зиқын өте өткір болды. Мектепте де 5 пен оқыды. Жастайынан қарилардың қолына бердік. Осы Шымкентте қазір Қалилулла деген қажының басқарып отырған қарилық медресесінің ең алғашқы түлегі. Сол жерде жаттап шығып. Енді ата-ана әрекет қылса, Құдайдан сұрап, баланы сол жолға тәрбиелесе, бала кішкентай кезінде таңдауды білмейді ғой, нәрсе, білімнің қадірін де білмейді. Сондықтан да соларға жастайынан ақыл кеңес айтып, бірақ қарилық дегенде оңай нәрсе емес екен. Мысалға бір группада 20 бала қарилықты бітіріп шығады, жаттап шығады, бірақ соны ұстап қалатындар ішінде 5-6 болады екен. Оның 20-сі бірдей ұстап қалмайды екен. 20-сі бірдей жаттап шығады, 20-сі бірдей Құранды көтеріп шығады, бірақ оны ұстап қалу соның ішінде 5-6-4-5 балаға нәсіп болады екен. Ата өзі жаңағы бала тәрбиесінен шығып отыр ғой. Осы бір бала болып өсу керек, жаңағы дінмен ауырлатпау керек, жаңағы бала өз бала кезінде ойнау керек деген сияқты да пікір бар. Осыған қаншалықты келісесіз, болмаса келіспейсіз? Бала ойнамаса бала болмайды. Баланы ойнату керек. Мысалға мен балдарымды тай алып беріп қойдым. Ауылда өмір сүрдік қой. Мен 40 жасыма дейін ауыл жерде өмір сүрдім. Мысалы, балдарымның өзінің тайы болады. Ерсіндер жәнде өздерінің тайымен шауып, барып суға шомылып өзенге. Солай бала болып өсті, бірақ біз сол уақытты... Дін үйрету керісінше ауырлатпайды дейсіз ғой? Дін үйрету ауырлатпайды керісінше. Құдайды танытасыз. Бала ұрлық жасамайды, бала өтірік айтпайды. Бала ата-анаға қарсы келмейді. Бір осыдан бірнеше жыл бұрын москвалық бір орыс әйелдің
жазып алган жигиттер, сону мешитте отуруп бир жамаат менен көрдүк. Бир жыл өтүп кетти. Сонда жанды орус айыл айтады, мен ар бир кеште баламды коркунуч менен, кайгы менен, уайым менен күтүп алам дейт да. Себеп балам ишип келет дейт күнде. Балам келгенден кийин оган тамактандыруу, аны жаткызуу, үйдө ыдыстарды сындыруу, анам экен демейди, мени итерип жибереди көкөрөгүмөн. Энди бул касиретти айта алмайм дейт да. Сол балам москвалык татар балдар менен башкорт балдар менен достосуп бирге жумуш деп сол балдар диндер балдар экен намаз окуйдун. Соган уагыз айтып түшүндүрүп сол орус жигит исламды кабылдап арагын коюп енді кейіннен анасы енді мен баламды әрбір кеште сағынышпен қуанышпен күтіп аламын. Өткен алдымнан жүгіріп шығып қолымдағы сумкамды алып аяқ киімімді шешіп дәреу шай қойып бірнеңе дайындап анашым шаршамай келдіңіз ба деп кешке жатып атсам төсекке жатқызып үстіме одеял жауып маңдайым сүйіп анашым өткендерім үшін кешірер. Ата ана разы болмаса Алла разы болмайды екен. Жәннат аналар аяғының астында деген пайғамбарымыз. Сондықтан да сіз менен разы болыңыз деп кетип атсам үстіме плашымды кигізіп сондай құрметпен шығарып салады. Эй мусулмандар, қандай қызғаншақ адамсыңдар. Осындай дінді бізге неге ертерек айтпадыңдар? Менің күйеуім арақтан өлді, әкем арақтан өлді, өмір бойы арақ ішіп. Енді мына балам да арақтан өледі деп, мені бірге өлтіретін еді. Мұныкі мусулман болып отбасыма береке бақыт келді деп тұрып орыс әйелден бір солай бір интервью беріп жылағанын көрген едік. Сондықтан да бұл адамның бақыты үшін ғой. Алла тағала бізді анадан туғанда қандай пәк болып туылсақ сәби, сол пәк таза үлгімізді сақтап Алланың құзырына қайтып жәннатына лайық болу ғой. Сондықтан да бұл ислам бақыт діні, рахат діні. Ата, жаңа бір екі заманның куәгерісіз деп айтып жатырмыз ғой, енді совет заманын да көрдіңіз деп. Бір сол заманды бір сағынатын кезіңіз болмай ма кеңес дәуірін? Сол заманда туылған адамсыз ғой енді. Сол заманда мектепке бардыңыз дегендей. Енді сол заман дейміз, бір адамдар барлық адам жастық шағын сағынады, ойлайды. Енді келмеске кеткен күндер ғой енді оны. Иә. Сондықтан да артымызға қарап жалтақтай бермей, алға қарап. Ал бір жаңағы сыныптастарыңызбен дейміз бе екен, бір кездесіп тұрасыз ба? Жаңағы класстастардың пәлен жылдық кездесу деген бар ғой қазір. Біздерде сыныптастар тұрымтай түсімен, балапан басымен деп оқыды, үйленді, үй соқты, бала тәрбиеледі. Көп жыл араларымыз үзіліп қалды. Соныменен былтыр өткен жылы мынау WhatsApp-та чат құрып, солардың бәрін жинап, бәр-бәр бір-біріне қыздар жігіттер деді, ата апалар деп күлеміз. Соны басымыз қайта қосылып, биыл көктемде мен бір басын қостым бәрін кластастарымның. Бәрі жақсы аталар болды. Мектеп бітіргендеріңізде қанша жыл болды сонда? Біз 75 жылы бітірдік онда. 8 бітіріп кеткендер бар. 46 жыл болыпты, 45 жыл болыпты деп отыр енді. Бір жігіттің өмірі ғой. Бәрі байсалды әже аталар болған, немере сүйген. Енді құрдастар бәрі бір өмір көргенде бала болып кетеді, не жағдайы бар, әзілесіп. Биыл оразада бәріміз хабарласып, сәресіде көбісі ораза тұтып, бір-біріне қабыл болсын деп, намаздарын қабыл болсын деген жәде тілектерді WhatsApp арқылы тілек білдіріп отырдық. Сонда Аллаға шүкір сыныптастарменен осы енді қайтадан бас қосып бір-бірімізді шақырып. Тамаша. Ата, осы бір қазақта тағы бір сөз бар ғой, өзі бір адам қартайғанда бір бала болады екен дейді. Осы қаншалықты рас екен? Бұның да растығы бар негізі. Өзі мағына береді екен өзі. Қартайған сайын адамның бүкіл ағзалары, организмдері шаршайды. Өзі ол бала ол баста еңбектейді, тәлтіректеп тұрады, тәй-тәй қадам басып жүреді, мықтыланады.
Kur'an'da biz bunu kayıttan sol kalpte kaytaramız dedi. Adam sonra kayıtta kartayağında tatirikliği bastaydı. Ayağına ren basadı bayağı alğış kezdeydi. Kartayağın adam kedi bok belekiş boladı. Ötkene kurdaslar getip kaladı. Sırlaslar getip kaladı. Şimdi жастар, балдар, олардың әңгімесі бөлек болып жатады. Кейде олар өз-өз менен жаңдағы қыдыруға шығып кетіп жатады. Қариялар үйде жалғыз қалып кетеді. Сондай кездерде көңіліне қаяу түседі. Сондықтан да бұрын аталар, апалар айтады, қартайғанда бір құлағың керең, бір көзің соқыр болсын. Anaların köp jäne sözün esti berme, kemçiligin köre berme dep. Endi baldarın dindar bolsa Allah'a şükür katty köngül bolup turadı, qasqa bağına qarap turadı. Balalaryñızğa erkeleysiz be? Osını baykamapmın endi. Ata sonda 58 bolsañız qatelespesem bir 63-ke kelip jatsız go, ya? Özü bil jıldın başında 63-ke tolup zeynetkerlikke çıktık. Özü bul qanday jas eken ata 63 degen? 63'te Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyadan ötken koy. Bizler de jañında 63 kutlu bolsun dep jatadı. 63'te bul ömirdiñ mänin tüsünip, bul dünyanın jalgandığın tüsünip, bitip, jañında ahiretten bir şeti körünip kalgan sät. Köp ölümdi oylaysın, ahiretiñdi oylaydın jas bul. Baldardıñ bolaşağın oylaysın. Na yel tirish bolsa eken türlü awr surqadan saqtasa eken degende kömnese sol urpağının bolaşağı urpağının qamı bizim bizler endi jasarımız jasap asarımız asadık desek de bolat paygamber şılsın. Bizden Qoja Ahmed Yassavi'de 60 jasından keyin bul dünyanın türlü jalğandığın, türlü ofasızdığın, türlü qatigezdigin, adamların bir-birine qiyanat qılığın көрген вақтында сөйледі. Хилаватқа түсіп, Қожа Ахмет Яссауилерде өзінің еңбектерін жазып, көңілін бөлінбесін деп. Жалпы өмірді қорытындылайтын жас қой бұл. Не істедім, не қойдым, елге қандай пайдам тиді, қандай балашаға тәрбиеледім. Ата, бір соңғы оқыған кітабыңыз қандай? Не кітап оқыдыңыз? Не кітап оқып жатсыз болмаса қазір? Мен дегі кітаптың бәрі діни кітаптар. Құранның тәпсірлері, жұмағы уағызға дайындалды. Бұлайша уақытта да кітабым көп менің. Қазақшасы бар, біз Өзбекстанда оқыған екен, өзбекше Мұхаммед Садық Мұхаммед Юсуптың кітаптары өте жақсы кітап. Өзбекстанның мүфтиі болған. Сол кісінің кітаптары түгел бар менде. Оқыған сайын тоймайсың. Енді бәрі хадис, оның шарқын береді кеңейтілген түрде. Құран аяттары оның тәпсірін береді, оның бір аятты айтып, артында хадиспенен түсініктемелер беріп жатады. Өте тәрбиелік мәні зор. Бойыңа күш қуат алатын, өз-өзіңді тәрбиелеуге. Жалпы жаныңа, рухыңа қуат сыйлайтын сол шарика кітаптар біздің енді қазір оқып отырмыз. Ата, сіз кино көресіз бе? Соңғы қандай кино көрдіңіз? Сол киноға қызықпаймын, мен сол Абдулхамид ханды көрдім. Абдулхамид ханды көрдім. Жалпы содан да көп нәрсе, жалпы мемлекеттік жағдайда, бір мемлекеттің екінші мемлекетке деген зорлығы, ықпалы, саяси жағынан, басқа жағынан бір көп нәрсені түсінгендей болдым да, бір немеремнің атын сол Абдулхамид хан деп қойдым. Ата, мен бір қысқа сұрақтар қойсам, сіз бір қысқа жауап беріп көрсеңіз барынша. Әңгіме соңында. Ата, сіздің бір ең үлкен өкінішіңіз қайсы, не? Дүниеде өкініштер көп қой енді. Өкініш өмір болғасын өкініштен тұрады. Ата-анама қызмет қылдым. Ата-анам
Менин имам болганымды көрдү. Көп биздин үйдөн да бала чыгар мекен деп сондай жылап жүргөндө жандагы эки баласы да имам болуп, Алейдар да, Бегайдар да улардан немере көрүп, ошо ерсиндерди. Энди ата-анамды ызы жылаткан жокпуз. Барынча кызметинде болдук. Энди кызмет жасай алмай калдым деп өкүнөдүн. O kişiler 280'den asıl dönüden öttü. Şimdi bir okunuş olsa İslami ilimde kengnen alamay kalganıma ötkeni bizden şimdi oğan da özür bar, Sovet hükümetinin uaktı boldı. Bu salgı bizge akemiz Kur'an oktup atkanda bir sapkozda, bir avdanda onday nersi joktu. Әке, бұл не нәрсе, біз не үшін оқимыз, бұны түсініп атқан жоқ біз, дедік. Өкініш осы ғылымды, ислам ғылымын тереңірақ меңгермей қалдық деп өкінеміз. Жақсы. Ата, сіздің жүрегіңізде жара көп пе? Жүректе жара бар ғой енді. Ата, өлімнен қорқасыз ба? Өлімнен қорққанда ақыретіміз не болар екен? Біз қазір сол Құдайдың алдына баруға лайықпыз ба, дайынбыз ба? Қабырдағы ахуалымыз, ақыреттегі ахуалымыз. Сол жағын ойлап қорқамыз. Ата, сіз неге дайынсыз? Қызық сұрау екен. Мен дайын болғанда шамамыз келгенше елге дін қызмет жасау, дін жолында қызмет жасау. Жақсы. Керісінше, неге дайын емессіз сіз? Білмедім бұл нәрсеге дайын емессіз. Жақсы. Бегайдар ата, жастық шағыңызды қайда жұмсап ескерттіңіз? Жастық шақта менің ата-анам кәрі кісілер 13 жылғы болды дедім ғой, анам мені 44-45 жасымда туды. Ауыл жерде өстік. Біздің үйде енді әкпеміз, бір әкпеміз болды. Тұрмысқа шығып кеткен 38 жылғы ол кісі дүниеге келді. Мен үйде сол ата-анамның қызметінде болдық біз. Үй сыпырдық, ыдыстар жудық, көбеде пістік. Сол анамыздың, әкеміздің жандағы қолғанаты болдық дейсіз. Қолғанаты болдық, иә, сол. Мектепте оқыдық, бала болып жүгірдік, суға шомылдық. Сол ауылдың топырағында аунап өсіп. Бәрекелді. Ата, бір қабыл болатын бір дұғаңыз болса, қандай дұға жасаған болар едіңіз? Қабыл болатын бір дұғам болатын болса, ұмытпасам, имам Шафима айтқан екен, қабыл болатын бір дұған болса, оны патшаға жасар едім, деген екен. Егер патша түзілсе, бүкіл ел түзіледі. Патша жақсарса, бүкіл ел жақсарады, деп. Патшаның ниеті түзілсе, деп. Сондықтан да, осы ел басқарған азаматтарға жасар едім, Алла соларға инсап берсін, тауфик берсін. Елдің қамын тереңдеу, кеңдеу ойлап, осы бай бақуатты, иманды, басқа ешкімге мұқтаж тәуелді болмайтын. Негізгі бірінші дұғамыз осы еліміздің тыныштығы. Еліміз тыныш болса, біздің отбасымыз тыныш. Ата, бір өміріңіздің соңғы бір сағаты қалса, оны неге жұмсаған болар едіңіз? Оны балашағама тез өсиет айтып, балашағама өсиет айтып, Құдайдан қорқыңдар, ынтымақ берекелі болыңдар, ешкімге қиянат қылмаңдар, тақуалықта ізгілікте өмір сүріңдер деген нәрсені айтып алып, қалғанын жайнамазда Аллаға құлшылық қылып, істиғфар, Алладан кешірім сұрап, соңғы сәтімде ля илаха илляллах мухаммад расулуллах калимасын мен өтіп кетуге әрекет жасар едім. Ата, сіз дүниеден өткен соң, Алла өміріңіз ұзақ қылсын ата, адамдар сізді қалай еске алғанын қалар едіңіз?
жақсылык менен эске болганды кары. Жақсылык менен. Өткөнө Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллям сахабалар менен турганда бир майтты алып кетип бара жатканда сахабалар айтты: "Жақсы адам е, жақсы адам е" деп өтүп ажабат, яны өзүп биндет болду деди. Экинчи бир табытта кетип бара жатканда жаман адам е деп халыкка зар берген, халыкка кыянат кылган дегенде тагы да ажабат миндет болду деген сөздү айтты. Я Алланын илси бул эки адамга да бир сөз айттыңыз, бунун сыры неде дегенде сендер мына дүйнөдөн өткөн адамга жаксы деп кубалык бергендер Алланын кузурунда сол кубалыктарын өтүп, ана адам жаксылар катарына кетти. Мына экинчи адамды жаман деп кубалык бергендер, кубалыктарын Алланын кузурунда өтүп, жамандар катарына кетти дейт. Сондуктан да кейингилердин жаксы деген кубалык бергенин каалайбыз. Бул энди таза нариште менин немерем кой бул. Жакса. Мына сүрөт эмне ой салат сизге? Бул менин анамды, жаштык чагымды, аулды. Я. Осуну жеп өстүк. Жакса. Бул дүйнө. Өзі тапта келеді, бұл дүние ақша тұзды судан аумайды, қанша ішсеңде қаталайсың, оған шөлің қанбайды дейді. Сондықтан да бұған тойған адам жоқ. Пайғамбар Саллаллаху алейхи ва саллям айтады, адамның дейді, бір майдан, бір площадь алтыны болса, оның ол екеу болғаны қалап тұрады. Оның көзін тек қана топырақ қана толтырады дейді. Сондықтан да бұған тойған адам жоқ. Пайгамбар Саллаллаху алейхи ва саллям ахыр заман жақындағанда адамдар жаратылысты жақсы көріп, жаратушыны ұмытады дейді. Және адамдар мәңгі жататын үйін ұмытып, мынау үйлермен әуре болып қалады дейді да. Енді біздің қабір бұл қияметке дейін жататын үйіміз. Мына үйлерде көп болса 30-40 жыл тұрармыз, 50-60 жыл тұрармыз. Бұда зоқтау жатамыз. Егер осы қабірде Раббым Алла, дінім Ислам, пайғамбарым Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям деп жауап берсең, Алла бұл жататын жеріңді бір жәннаттың бақшасына қып қояды дейді. Иншалла енді. Бақшамыздың баратын жеріміз ғой енді. Мына азамат туралы не айтқан болар едіңіз? Бұл ерсін қари. Жақсы жігіт қой. Жақсы. Қысқа нұсқа. Мына кісі қандай кісі? Мына кісі туралы не айтасыз? Бұл кісі туралы ел қалғатсын. Өзді өзі бақтаған өгіз тентек дейді. Не насихат айтар едіңіз бұл кісіге? Бұл адамға тақуалықты қаттырақ ұстауды, әзілді қысқартуды. Енді бұл адам бес уақыт намазы, оразасы түгел, Алла нәсіп етіп қажылыққа барған. Енді сол қалған өмірін тақуалықпен, ізгілікпен өткізуіне насихат қаларым бұл сізге. Рахмет ата, осылай бір ашылып сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Өміріңізге, кәсібіңізге, барлығына береке тілейміз ата. Сөз соңында енді біз енді ел аралап жүреміз ғой. Бір бата сұрайық сізден. Әумин деп бата беріңіз. Әумин. Алла субхана тааалаға шексіз шексіз хамды саналар, пайғамбарымыз Мұхаммедке салауат сәлемдер болсын. Мына отанымыз тыныш бейбіт болсын. Түрлі ауру сұрқаудан, апаттан, соғыс асаршылықтан сақтап, елімізде ислам діні өсіп өркендеп, бай бақуатты жақсы мемлекет болайық. Сол мемлекетіміздің жақсы азаматы болып өсе беріңдер. Дендерің сау, өмірлерің ұзақ болсын, ризқ несібі бақ дәулетті болып, иман ислам жолында Құда қаласа өсіп өніп, үбірлі шүбірлі болып, жақсы жерден келін алып, жақсы жерге қыз беріп, ұрпақтарынан үлкен алым қариялар, ел басқаратын жақсы азаматтар шығуын Алла нәсіп етсін. Әумин. Алла қазайбәлі апаттан, ауру сұрқаудан сақтап, Құда қаласа немере шөбере шөпше сүйген еліміздің үлкен ақсақалды батыгөй қажы атасы болып
жақсылыққа жете беріңдер. Аумин. Ұрпақтарыңды та қияметке дейін Алла жақсылықта ізгілікте жалғастырсын. Ертең Алланың құзырына жүздерің жарық жәннаты боп баруды Алла өзі нәсіп етсін. Аумин. Алла бүкіл халқымызға, ел басқарған, дін басқарған азаматтарымызға амандық, инсап тауқы идея жақсылығы нәсіп етсін. Аумин. Ой, рахмет. Алла қабыл етсін. Аумин.